Ассалаумағалейкум баршаңызға! Менің есімім Данияр Кемелов, кардиолог дәрігер. Саумал өнімі туралы кішкене информация берейін деп отырмын сіздерге. Саумал өнімін өздеріңіз білетіндей, өте денсаулыққа пайдалы және де құрамында ағзаға қажетті 40-тан астам биологиялық компонентке байытылған өнім, яғни витаминдер, оның ішінде А, С витамині, В1, В2, В6, В12, Е, H, ПП, Д, Д3 витаминдер және тағы да басқа витаминдермен байытылған. Оның ішіндегі ферменттер, ферменттердің ішінде лизоцим, амилаза деген ферменттер. Лизоцим, өздеріңіз білетіндей, ол қорғаныш қызметі өте жоғары фермент, яғни противовирусный, противогрибковый, противопаразитарный, грипптің, қазіргі таңдағы коронавирусты грипптердің вирустарын нейтрализовать ететіні дәлелденіп, қазіргі таңда өте үлкен сұранысқа ие болып отыр саумал деген өнім. Және де майлы қышқылдар, оның ішінде омега 3, омега 6, қанның құрамындағы эластикасын қатайтып, қанның ішіндегі бляшкалер, тромбтарды ерітеді, қанды сұйылтып, өте керемет, жаңағыдай жүрек қан тамыр жүйесіне әсері өте керемет. Және де микро, макроэлементтер, жаңағы натрий, кальций, калий, фосфор, железо, магний, медь, йод, сера, кремний, цинк, кобальт секілді тағы да басқа көптеген микро, макроэлементтермен байытылған. Жеке жеке алып отырудың қажеті жоқ. Бүкіл жаңағыдай ағзаға қажетті құрылыс материалдардың барлығы осы саумал өнімімізде бар екенін білесіздер. Және де бұның показаниясы: ас қорыту жүйесінің проблемалары, бауырдың проблемалары, мынау асқазан асты безі, оның ішінде сахарный диабетке, иммунитеттің төмендегеніне, өкпе проблемалары, пневмония, плеврит, бронхит, астма, туберкулез, қазіргі таңдағы коронавирустық проблемалар, барлығына өте күшті, керемет әсерін береді. Және де әлсіздік, бастың сақинасы дейді, мигрень дейді, повышение физической, эмоциональной нагрузка, яғни мынау физикалық және эмоционалды нагрузканың кезінде өте керемет жаңағыдай энергия береді. Және де после операция, онкологиялық аурулар, доброкачественный, злокачественный опухоль кездегі химияға дейін, химиядан кейін берсеңіз де, бүкіл ағзадағы химиялық жаңа улардың барлығын тазалауға керемет әсерін бергізеді. Және де бұл өнімнің тағы бір айта кететін жайт, немецкий технологиямен Қарағандыда өндіріліп отыр. Қазіргі таңда бүкіл дүние жүзіне экспортқа шығарылып отыр. Бір капсуланың құрамында 1,5, 2,5 литр саумалдың концентрациясы бар. Өздеріңіз білесіздер, қазір 1 литр саумал 1000 теңге тұратын болса, бұл өнімнің құрамында 120 капсула бар. 120 капсулаңыз 2,5 литрден есептейтін болсаңыз, примерно 300 мың теңгенің құндылығы тұратын саумалды сіз аздаған ақшаға сатып алуыңызға мүмкіндік бар. Өте керемет, ыңғайлы қылып жасалынған. Уақытты жоғалтпайсыз, жаңағыдай очередьке тұрмайсыз, сұранысқа ие болмайсыз. Өте керемет, сол жағынан ыңғайлы. Және де бір капсуланың өзі адамға бір күндік құндылық, 2,5 литр саумалдың концентрациясын, күшін, құнарын беріп отыр.